Қасымбек. Ағайын. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум, астаналықтар және Астана қонақтары. Армысыздар? Аманғалидың концертіне билет алып келгендеріңізге рахмет. Бүкіл теңгелеріңізді долларға айырбастап тастамай. Бұл доллардың жалпы енді қазір осы тақырып сол болып тұр ғой. Доллар поднимается выше болып жатыр ғой қазір. Елдің бәрі сходит с ума деп жаңа. Жалпы енді бұл енді түсінікті. Мен енді бір түсінгенім, біз осы қазақ елі әлем бойынша ең сабырлы халық деген номинацияны біз жеңіп алған екенбіз. Ең сабырлы халық біз қазақтар екенбіз. Әлем бойынша осы дағдарыс болды, бүкіл әлем бойынша доллар көтерілген. Қазақ елінде ғана осылай тыныш болған екен ғой. Басқа әлем секілді көшеге шығып демонстрация деп а деп ештеңе істеген жоқпыз біздер. Өйткені журналистер келген екен, Англиядан журналистер келіп, Қазақстанда девальвация болайын деп жатыр екен. Айдалада тұрған Англияда біліп тұр біздің Қазақстанда девальвация болайын деп жатқан. Біз де білдік қой, біз де өзіміз айтып жүрдік қой, доллар көтерейін деп жатқан көреді, доллар көтереді, доллар. Бірақ қай күні екенін айта алмаймын деген секілді. Англиядан келген, таң атады, алдында бір девальвация болды, білеміз. 187-ден доллар бірден 260-қа барды. Журналистер күтеді, не болады екен деп. Сөйтсек, көшеде қазақтар спокойно жүр дейді да барлығы. Кім спокойно, ана обменникке қарап, мә, доллар көтеріліп кеткен ба, не? Да? Доллар көтеріліп жатыр. Естідің бе, доллар көтеріліп кетті ғой, иә, доллар. Журналистер таң қалып қалды, не жазамыз деп жаңағы. Көшеде кетіп жатырған жаңағы бір қазақтан сұрайды дейді, доллар көтеріліп жатыр, 260 болған, не дейсің десе, ана қазақ айтады дейді, бұл ештеңе емес әлі, 360 болады дейді ғой деп жаңағы спокойно жүр дейді. Риза болған ғой, аналар жағасын ұстаған ғой, мына не деген сабырлы халық деймін да, мына молодцы бар ғой мынандай. Мынандай ұлт көрген жоқпыз деген ғой өздері. Мен бір жерден оқығанымды айтып тұрмын. Біз қазақ негізі қымбаттағаннан қорықпаймыз, біз арзандағаннан қорқамыз. Біз қымбаттаса одан сайын қуана береміз, арзандаса қорқамыз. Мысалы қазаққа айтшы, мынау машинасын сатам деп жатыр, салонда 60 мың доллар тұрады, 20 мың долларға беремін дейді. Алып алсайшы десе, қазақ айтады, документ дұрыс емес шығар дейді. Біз сенбейміз арзанға, сенбейміз. Одан да бар салоннан сатып алайын 60 мыңға, зато 5 жыл рахаттанып жүремін дейді. 5 жыл ол кредит төлейтін есінде жоқ та уже. Или біреу айтса, жаңағы мынау үйін сатып жатыр, 120 мың доллар тұратын үйін 60 мыңға беремін дейді. Сатып алшы десе, қазақ айтады, қойшы, ұрланған үй шығар деп. Біз сенбейміз бар ғой. Біз арзан затқа сенбейміз. Дүкенде жүргенде де қазір тауарлар қымбаттап жатса да, біз бүйтеміз. 100 теңге тұратын затың 120 теңге болып кетсе, біз нормальный взглядпен қараймыз. Мә, 120 болып кетті ғой уже. Кеше 100 еді. Мә, мынау 75 еді, 85 болып кетті ғой аға. Мә, мынау кеше 20 теңге еді, құрсын мынаған дейін қымбаттап кетті ғой деп. Ал егер сол 100 теңге тұратын затың 80 теңге болып кетсінші. Мә, мынау неге арзандап кеткен? Мынау неге арзандап кеткен? Тұрып қалған ба не? Качествосы жоғалды ма әлде? Жоқ, просто арзандап жатса, қой, қойсын, алмаймын, качество сонша емес шығар, қымбаты қайда, 300 миллион. Біз өзі сондай бір арзан заттан гөрі қымбат затты жақсы көріп тұрамыз, е? Өзі расымен сондай. Біз енді доллар көтеріліп жатыр, көтеріліп жатыр дейміз, қазір кетіп жатыр, кете берсінші сол доллар бар ғой. Сол кете берсінші бар ғой. Ақ жолын төсеп, артыңа қарама деп шығарып салу керек ау деймін бар. Баршы айналайын, баршы деп, ана евроны бірге алып кетіңдерші, бар кетіңдерші деп. Жыл сайын осы әңгімеміз осы доллар көтерді, доллар түсті, доллар көтерді. Өзіміздің төл теңгеміз бар. Үйде де, машинада теңгемен алайық, теңгемен сөйлейік. Солай емес пе? Не керегі бар доллардың бізге? Рубль жүре берсін, оның тіпті ешкімге зияны жоқ. 5-тен аспайды өзі. 3-те 4, 3-те 5, 3, 2, 3, тіпті ешкім қарап жатқан жоқ оны бар ғой. 3-те бірдеңе, 3, 3, 3, 3-те 2, 2 бірдеңе, 3-те 5-тен аса алмай тұр ол. Прыжок істей алмай тұр да 5-тен ары қарай жаңағы. Жүре берсін, оның бізге қатысы жоқ. Сондықтан да мен өз басым ойлаймын, мен қандай теңге болсын, өзіміздің теңгемізге жететін ештеңе жоқ, доллар көтеріле берсін. Сондықтан да мен енді жалпы және тағы осы бір мереке қарсаңда осы бір концертті беріп жатқанымыз өз басымыз өте қуаныштымыз. Қазақ хандығының 550 жылдығы құтты болсын деймін. Осындай міне ел бармыз. Аллаға шүкір, аталарымыз батыр, хан болған. Біз, мен енді мына 550 жыл десе, жалпы түсінеміз. Гүл алып жіберейін. Рахмет сізге. Қазақ хандығының биыл енді 550 жылдығы. Енді осы отырған барлығымыз енді ханымыз қазақ деп тұр соғып тұрған. Енді экран алдында отырған көптеген жастар бар шығар. Жалпы қазақ хандығының 550 жылдығын көп түсінбей жатқандар да бар. Ол қалай 550 жылдық, сонда қалай деп. Мен сіздерге заманауи тілмен түсіндіріп берейін соларға. Бүгінгі осы заманауи тілмен түсіндіріп берейін қазіргі жастарға, бизнесмен жастар бар. Осыдан 550 жыл бұрын Жәнібек пен Керей деген екі жігіт Талас өзені мен Шу өзенінің арасында бүкіл ипылардың басын қосып тоо құрған. Ипі Қоңырат, ипі Дулат, ипі Қыпшақ, ипі Найман. Негізі наймандар ол кезде тоо болған, олар көп қой. Просто налогты көп төлемеу үшін ипі болып жүрген ол кезде. Сөйтіп үлкен тоо құрған. Тоо бір күндердің күнінде ішінде жаңа өздері ипылардың арасында үшке бөлінген. Ұлы тоо, орта тоо, кіші тоо болып. Сөйтіп уақыт өтіп келген кезде Абылай деген бір ақылды жігіт қарап тұрып, үш тооның біріктіріп ауа құрған. Оны Ұлы тауда құрған. Содан кейін қалу керек, үш тооның басы қосылған Ұлы тоо деген жер сол қазір. Сөйтіп Абылай акционерлік қоғамның басқарып жүрген уақытта неше түрлі қазір жұмыс істетпей жатқасын, неше түрлі жон пол, қалпол дегендер, жаңағы қалмақ жоңғарлар, сосын Екатеринаның акционерлік қоғамына барып қосылған. Акционерлік қоғамды аман есен алып қалу үшін. Сосын 91 жылы Нұрсұлтан деген патшамыз келіп, АО-ны алып, корпорация қылады, корпорацияны әлемге атақты қылып, үлкен компанияға айналдырды міне. Міне осындай елде тұрып жатырмыз ағайын. Аллаға шүкір. Біз енді қазір доллар көтерілді дейміз. Мейлі көтеріле берсін доллар. А біздер қазір тек долларды байқаймыз, бензинді байқаймыз, доллар көтерілді, бензин көтерілді дейміз. Мен айтамын кей кезде, хорошо, что зарплата көтерілмей тұр. Зарплата көтерілсе не істейміз деймін да. Доллар секілді зарплата көтерілсе ойлап көріңіздерші. Таңертең жұмысқа келдің де өзің шоксың да. Мә, менің зарплатам 80-ге көтеріліп кетті. Еще түстен кейін 120 болады деп жатыр бастық. Кешке 360-қа дейін көтеріледі деп жатыр мен зарплатам. Не істеймін деп жүрсе қандай керемет деймін да, я. Мейлі көтеріле берсін. А біз тек долларды, осы бензиннің көтерілгенін қараймыз. А біздің спортсмендер көк байрағымызды көтеріп жатыр, нағып біз байқанбаймыз деймін. Футбол командасы Астана қалай көтеріліп жатыр, оны нағып байқанбаймыз біздер. Біздің мысалы қазір қарап отырсақ әлемге футбол Астана клубы деймін да. Бұрын соңды болмаған Лига чемпионовқа шықты ғой. Лига чемпионовқа шықпас бұрын Апоэл деген командамен ойнап, соны жеңіп, Лига чемпионовқа шыққан кезде, ой, бөркімізді аспанға лақтырып, қуанарымызды білмей қалдық қой. Ана басқа футболисттер жеңіске жеткенде күшті қуанады ғой. Біздің футболисттер жеңіп көрмеген бе, қалай қуанарын білмей қалды ғой. Бір-біріне қарап қалды ғой, паника ұстап. Не істерін білмей, құшақтарын білмей, бір-бірін көтерерін білмей жаңағы. Қалған футболисттер жеңсе, өу, өу, өу. Біздікілер бір-біріне қарап кетсе, жеңіп кеттік. Бәрі риза болып қалдық енді бар ғой. Астана клубы, мына Астана командасы статистика бойынша биыл жыл басталғалы бірінші таймнан вообще жеңіліп көрмеген екен. Вот екінші таймда көбіне жеңіп қалады, я гол соқтырып алады. Бірінші таймда 0-0 немесе 1-1, немесе жеңеді. А екінші таймға келгенде беріп қойды. Мен айтамын да, ана тренерін айтамын да, тренер. Ана ойнап жүрген 11 футболистке айтпай ма? Екінші тайм деп айтпау керек оған. Мынау да бірінші тайм деу керек. Екінші тайм ойнамайсыңдар, мынау да бірінші тайм. Көрерменнің сұрауы бойынша тағы бірінші тайм ойнайсыңдар деп жаңа. Менің өз басым, өзім ойым. Мысалы біз енді не керек, өзі бір керемет халықпыз, Аллаға шүкір. Біз қазақ халқы қай заман болсын, қай уақытта болсын, біз сабыр, түбі сары алтын деген халықпыз. Осы сабырлығымызға беріп жатқан шығар Алла тағала деп ойлаймын. Біз осындай сабыр болып, әрқашан бір-бірімізді көтеріп жүрейік. Қазақ бір-бірін көтерейік, доллар көтеріле берсін, бір-бірімізді көтерейік. Біз мына қазақ халқының, мен сол жақында бір естіген даналығы соншалық, бір табақ ет алдына қойған кезде қазақ үлкен аталардың алдына қойған ғой, сонда аталарымыз үй ішіндегі болып отырған проблеманы қойдың бір басымен, жамбасымен, құйрық бауырымен шешіп берген екен да. Мысалы, қойдың басын алады да, біз не істейміз? Құлақты бірінші кесіп алады да балаға береді. Оны неге балаға береді? Балдар кезінде сол құлақты алған кезде қызарған, ұялғаннан. Қазір қуанады ғой, о, маған құлақ беріп жатыр деп. Бұрын қызарған. Өйткені неге берген? Ана балаға айтқан, ана әжең мен мамаңның ортасында құлақ болмайын алайын. Сөздерін бір-біріне тасыма, мә деген. Таңдайды, қазір әнші бол дейді. А бұрын Өсек айтып жүргендерге берген, тақылдамай, мә, таңдай, мә. Көзді үлкендерге берген, көрген нәрсені көрмеген болып жүре бер. Қайтесің, шаруаң қанша, қартайдың ғой, отсай шүйде деген секілді жаңа. Ал мына құйрық бауырдың өзін керемет. Бізде құда құдағиға береді. Дұрыс, құда құдағиға берген қазақта. Оны білген. Әсіресе бауырды құдаға берген. Бауыр болайық, бауырмал болайық, туыс болайық. А құйрықты құдағиға берген. Ана жастардың өміріне араласпай құдағи. Құйрықтай жұмсақ болып жүре берейік деген ғой жаңағы, жалпы айтқым келіп тұрған сол. Сондықтан да, ардақты ағайындар, құрметті достар, мереке құтты болсын. Қандай мерекелер болып жатыр, қандай мерекелер алда тұр. Осының бәрін тойлап жүре берейік. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Кеше 100 еді, мә, мынау 75 еді, 85 болып кетті ғой, аға. Мә, мынау кеше 20 теңге еді, құрсын, мынаған дейін қымбаттап кетті ғой деп. Ал егер сол 100 теңге тұратын затың 80 теңге болып кетсінші? Мә, мынау неге арзандап кеткен? Мынау неге арзандап кеткен? Тұрып қалған ба, не? Качествосы жоғалды ма әлде? Жоқ, просто арзандап жатса, қой, құрсын, алмаймын, качество сонша емес шығар, қымбаты қайда, 300 миллион. Біз өзі сондай бір арзан заттан гөрі қымбат затты жақсы көріп тұрамыз, иә, өзі расымен сондай. Біз енді доллар көтеріліп жатыр, көтеріліп жатыр дейміз, қазір кетіп жатыр, кете берсінші сол доллар бар ғой. Сол кете берсінші бар ғой, ақ жолын төсеп, артыңа қарама деп шығарып салу керек ау деймін бар. Баршы, айналайын, баршы деп, ана евроны бірге алып кетіңдерші, бар, кетіңдерші деп. Жыл сайын осы әңгімеміз осы: доллар көтерді, доллар түсті, доллар. Өзіміздің төл теңгеміз бар. Үйде де, машинада теңгемен алайық, теңгемен сөйлейік, солай емес пе? Не керегі бар доллардың бізге? Рубль жүре берсін, оның тіпті ешкімге зияны жоқ. 5-тен аспайды өзі, 3,4, 3,5, 3,2, үш, ну, тіпті ешкім қарап жатқан жоқ оны бар ғой, үште бірдеңе, үш, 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 3,2, екі бірдеңе, үште, 5-тен аса алмай тұр ол, былай. Прыжок істей алмай тұр да 5-тен ары қарай жаңағы. Жүре берсін, оның бізге қатысы жоқ. Сондықтан да мен өз басым ойлаймын, мен қандай теңге болсын, өзіміздің теңгемізге жететін ештеңе жоқ, доллар көтеріле берсін. Сондықтан да мен енді жалпы және тағы осы бір мереке қарсаңда. Ағайын. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум, астаналықтар және Астана қонақтары. Армысыздар! Аманғалидың концертіне билет алып келгендеріңізге рахмет. Бүкіл теңгелеріңізді долларға айырбастап тастамай. Бұл доллардың жалпы енді қазір осы тақырып сол болып тұр ғой. Доллар поднимается выше болып жатыр ғой қазір. Елдің бәрі сходит с ума деп жаңа. Жалпы енді бұл енді түсінікті. Мен енді бір түсінгенім, біз осы қазақ елі әлем бойынша ең сабырлы халық деген номинацияны біз жеңіп алған екенбіз. Ең сабырлы халық біз қазақтар екенбіз. Әлем бойынша осы дағдарыс болды, бүкіл әлем бойынша доллар көтерілген. Қазақ елінде ғана осылай тыныш болған екен ғой. Басқа әлем секілді көшеге шығып, демонстрация деп, а а деп ештеңе істеген жоқпыз біздер. Өйткені журналистер келген екен, Англиядан журналистер келіп, Қазақстанда девальвация болайын деп жатыр екен. Айдалада тұрған Англияда біліп тұр біздің Қазақстанда девальвация болайын деп жатқан. Біз де білдік қой, біз де өзіміз айтып жүрдік қой, доллар көтерейін деп жатқан көреді, доллар көтереді, доллар. Бірақ қай күні екенін айта алмаймын деген секілді. Англиядан келген, таң атады, алдында бір девальвация болды, білеміз. 187-ден доллар бірден 260-қа барды. Журналистер күтеді, не болады екен деп. Сөйтсек, көшеде қазақтар спокойно жүр. ИП-лардың арасында үшке бөлінген: ұлы ТОО, орта ТОО, кіші ТОО болып. Сөйтіп уақыт өтіп келген кезде Абылай деген бір ақылды жігіт қарап тұрып, үш ТОО-ның біріктіріп АО құрған. Оны Ұлытауда құрған. Содан кейін қалу керек, үш ТОО-ның басы қосылған Ұлы ТОО деген жер сол қазір. Сөйтіп Абылай акционерлік қоғамның басқарып жүрген уақытта неше түрлі қазір жұмыс істетпей жатқасын, неше түрлі Жон Пол, Қалпол дегендер, жаңағы қалмақ, жоңғарлар, сосын Екатеринаның акционерлік қоғамына барып қосылған. Акционерлік қоғамды аман есен алып қалу үшін. Сосын 91 жылы Нұрсұлтан деген патшамыз келіп, АО-ны алып, корпорация қылады, корпорацияны әлемге атақты қылып, үлкен компанияға айналдырды, міне. Міне, осындай елде тұрып жатырмыз, ағайын. Аллаға шүкір. Біз енді қазір доллар көтерілді дейміз. Мейлі, көтеріле берсін доллар. А біздер қазір тек долларды байқаймыз, бензинді байқаймыз, доллар көтерілді, да, бензин көтерілді дейміз. Мен айтамын кей кезде, хорошо, что зарплата көтерілмей тұр. Зарплата көтерілсе, не істейміз деймін да. Доллар секілді зарплата көтерілсе, ойлап көріңіздерші. Таңертең жұмысқа келдің да, өзің шоксың да: «Мә, менің зарплатам 80-ге көтеріліп кетті, еще түстен кейін 120 болады деп жатыр бастық». Осы бір концертті беріп жатқанымыз, өз басымыз өте қуаныштымыз. Қазақ хандығының 550 жылдығы құтты болсын деймін. Осындай, міне, ел бармыз, Аллаға шүкір. Аталарымыз батыр хан болған. Біз, мен енді мына 550 жыл десе, жалпы түсінеміз. Гүл алып жіберейін, рахмет сізге. Қазақ хандығының биыл енді 550 жылдығы. Енді осы отырған барлығымыз, енді ханымыз қазақ деп тұр соғып тұрған, енді экран алдында отырған көптеген жастар бар шығар. Жалпы қазақ хандығының 550 жылдығын көп түсінбей жатқандар да бар. Ол қалай 500 жыл, 50 жылдық сонда қалай деп. Мен сіздерге заманауи тілмен түсіндіріп берейін соларға. Бүгінгі осы заманауи тілмен түсіндіріп берейін қазіргі жастарға, бизнесмен жастар бар. Осыдан 550 жыл бұрын Жәнібек пен Керей деген екі жігіт Талас өзені мен Шу өзенінің арасында бүкіл ИП-лардың басын қосып, ТОО құрған. ИП Қоңырат, ИП Дулат, ИП Қыпшақ, ИП Найман. Негізі наймандар ол кезде ТОО болған, олар көп қой. Просто налогты көп төлемеу үшін ИП болып жүрген ол кезде. Сөйтіп үлкен ТОО құрған. ТОО бір күндердің күнінде ішінде жаңа өздері дейді да барлығы. Кім спокойно ана обменникке қарап: «Мә, доллар көтеріліп кеткен ба, не да? Доллар көтеріліп жатыр, естідің бе? Доллар көтеріліп кетті ғой, иә, доллар». Журналистер таңғалып қалып, не жазамыз деп. Жаңағы көшеде кетіп жатырған жаңағы бір қазақтан сұрайды дейді: «Доллар көтеріліп жатыр, 260 болған, не дейсің?» – десе, ана қазақ айтады дейді: «Бұл ештеңе емес, әлі 360 болады дейді ғой», – деп, жаңағы спокойно жүр дейді. Риза болған ғой аналар, жағасын ұстаған ғой. Мына не деген сабырлы халық деймін да, мына молодцы бар ғой мынандай. Мынандай ұлт көрген жоқпыз деген ғой өздері. Мен бір жерден оқығанымды айтып тұрмын. Біз, қазақ, негізі қымбаттағаннан қорықпаймыз, біз арзандағаннан қорқамыз. Біз қымбаттаса, одан сайын қуана береміз, арзандаса, қорқамыз. Мысалы, қазаққа айтшы: «Мынау машинасын сатамын деп жатыр, е, салонда 60 000 доллар тұрады, 20 000 долларға беремін дейді, алып алсайшы», – десе, қазақ айтады: «Е, документ дұрыс емес шығар», – дейді. Біз сенбейміз, арзанға сенбейміз. «Одан да барып салоннан сатып алайын 60 мыңға, зато 5 жыл рахаттанып жүремін», – дейді. 5 жыл ол кредит төлейтін есінде жоқ та уже. Или біреу айтса, жаңағы мынау үйін сатып жатыр, 120 000 доллар тұратын үйін 60 мыңға беремін дейді, сатып алшы десе, қазақ айтады: «Қойшы, ұрланған үй шығар», – деп. Біз сенбейміз бар ғой, біз арзан затқа сенбейміз. Дүкенде жүргенде де, қазір тауарлар қымбаттап жатса да, біз бүйтеміз: 100 теңге тұратын затың 120 теңге болып кетсе, біз нормальный взглядпен қараймыз. Мә, 120 болып кетті ғой уже.